Өзгеде ақпарат жаңа жылдан бастап ұлттық қордан 18 жасқа дейінгі әр баланың шотына қаражат түседі ақшаның түскен түспеген ЕГОФ арқылы көре аласыз ал егов порталына баланың жеке сәйкесендіру нөмірі енгізілген бе қарапайым түрде ұялы телефон арқылы тексеруге болады ол үшін ұялы телефонда ЕГОФ mobile қосымшасы болса жеткілікті яғни осы қосымшаға кіріп профиль деген батырманы басасыз одан кейін отбасы деген бөлікті таңдайсыз отбасы бөлігінде балалар деген батырма бар егер балаңыз жайлы ақпарат жоқ болса баланы қосу деген бөлікті бассаңыз сол жерге баланың жеке сәйкестендіру нөмірін жазып тіркеу қажет енгізілген дерек жайлы толық ақпарат бірден шығады бұл процесті компьютер арқылы да жасауға болады ол үшін egov порталында жеке кабинетке кіріп тура ұялы телефонда жүргізілгендей баланың жеке сәйкестендіру нөмірін енгізіп қосу батырмасын бассаңыз жеткілікті ұлттық қордан ә, және әрбір балаға ақша қаражаттан қаражаттандырудың түсуі жәнегі баланың директері егов порталда болу болмауына байланысты емес себебі егов порталы бұл мемлекеттік қор емес бұл тек қана мемлекеттік мемлекеттік дерекқордың ақпараттарын көрсететін платформа болып табылады Қазір күнде осы автомат түрде ақпараттың барлық көрсетілу үшін біз жұмыс жүргізіп жатырмыз және жылдың аяғына дейін дайын болады